Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңырау шалының суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Адамның қорғаныс жүйесі иммун жүйесі. Түрлі жұқпалы ауруларға қарсы тұру қабілетімізде сол иммун жүйеміздің мықтылығына тікелей байланысты. Иммунитетті күшейтуде тамақ рационы аса маңызды. Міне осындайда сарымсақ жеудің пайдасын көп екенін жиі естейміз. Сонымен сарымсақтың қандай пайдасы бар? Пайдалы екен деп шамадан тыс жеудің нендей зияны бар екені туралы осы видеодан толықтай ақпарат ала аласыздар. Сарымсақ сан түрлі қасиеті бар екені көпшілігімізге аян. Ол тәннен, ішкі ағзалардан және тыныс алу жолдарынан зиянды бактерияларды, ішек паразиттерін шығарады. Қан қысымын төмендетеді, оның үстіне түйіндердің дамуына тосқауыл қояды. Сарымсақ обырға қарсы және антиоксиданттық қасиетке де ие. Ендеше назарларыңызға көптеген аурудың алдын алатын сарымсақтың емдік қасиеттері туралы айта кетсем. Бактериямен күреседі. Сарымсақты шикідей жегенде алицин заты бөлінеді. Бұл зат түрлі зиянды бактерияларды жояды. Сондай-ақ антисептикалық, яғни залалсыздандыру қабілетіне ие. Егер сарымсақты қыздырса немесе ыстық суға салса, онда алицин бөлінбейді. Ас мәзірінде шикі сарымсақты қоссаңыз, ағзаңызда өкпе құрты, дизентерия, кандидоз бен герпес ауруларын тудататын түрлі бактериялардан қорғайсыз. Қан тамырларының қызметін реттейді. Сарымсақтың құрамындағы алицин жүрек қан тамырлары жүйесінің қызметін реттейді. Күніне сарымсақтың бір бөлігін жесе, қан тамырларын нығайтып, қан айналымын жақсартады. Залалды холестерин мөлшерін 10%-ға төмендетеді. Сәйкесінше қанның ұюын болдырмайды. Жүрек талмасының алдын алады. 12 апта бойынша сарымсақты өзбей жеу артериалды қан қысымын реттейді. Қандағы қант мөлшерін төмендетеді. Қант диабетімен ауыратындар күнделікті сарымсақ жегені жөн. Сарымсақ қандағы қант мөлшерін 25%-ға төмендетеді екен. Бауырдағы инсулинді ыдырауын баяулатады. Сонымен қатар қан тамырлары және күре тамырларының жұмысын реттеп, қант диабетімен ауыратындардың жүрек қағысын жақсартады. Иммунитетті күшейтеді. Сарымсақ вирусты ауруларды емдеуде және олардың профилактикасында таптырмас табиғи дәрілік құрал. Сарымсақты күнделікті пайдалану тұмау сырқауды 60% алдын алуға болатыны дәлелденген. Тұмаудың алдын алу немесе ауыра қалған жағдайда емдеу үшін күніне 2-3 рет мұрынға сарымсақтың суын тамызған жақсы. Қатерлі ісіктің алдын алады. Сарымсақ құрамындағы күкірт, диалил сульфиді, салилтистеин мен селен ағзадағы шлакты сыртқа шығарып қана қоймай, қатерлі ісік жасушаларын өлтіреді. Зерттеулер нәтижесінде сарымсақты күнделікті қолдану қатерлі ісіктің пайда болуын 20%-ға төмендететінін көрсеткен. Соның ішінде асқазан рагы, тоқішек ісігі, бауыр, сүт без ісігі қаупін азайтады. Паразиттер. Аскаридозбен жер бетінде 1 миллиард адам ауырады екен. Бұл ересектер мен балаларда кездесетін ауру. Оны тудырушы аскарида, яғни ішек құрты. Ал сарымсақ ішек құрттармен күресудегі табиғи әрі тиімді жол. Сарымсақты шикі жеген жөн, немесе 200 мг сүтке бір бөлік сарымсақ салып, әбден жұмсарғанша қайнатыңыз. Жылы күйінде сүзіп алып, клизма жасау керек. Клизманы бір апта күнделікті жатар алдында жасаған дұрыс. Ас қорыту. Сарымсақ ас ішек жолдарына өте пайдалы. Оны күнделікті пайдалану асқазан сөлінің бөлінуін және темірдің дұрыс сіңуіне көмектеседі. Ас қорыту процесін жақсартады. Қарынның жұмысын реттейді. Ішек жұмысын жақсартады, тәбетті көтереді. Алайда асқазан ойық жарасы және басқа да аурулардың асқынуы кезінде сарымсақты қолданбаған абзал. Буын аурулары. Сарымсақтың аяқ қол буындары үшін пайдасы зор. Тұз жиналудың алдын алуға болады. Зақымданған буынның тіндерін қалпына келтіреді. Сүйек майының азаюын болдырмайды, остеоартриттің алдын алады, сондықтан да сарымсақты ас мәзіріне қосыңыз. Теріні қалыпқа келтіреді. Сарымсақтың құрамындағы дәрумендер теріні серпінді етеді. Безеудің пайда болуын азайтады. Әжімнің, бет терісінің қартаюын алдын алады.
Бұл үшін сарымсақтан жасалған маска жасау міндетті емес. Күніне сарымсақтың 1-2 бөлігін жесеңіз болғаны. Сарымсақ артық салмақпен де күресе алады екен. Сарымсақ дұрыс тамақтану механизмінің тетігі десек те болады. Сарымсақты жеу арқылы артық салмақтан арылып қана қоймай, сол артық салмақты ұзаққа дейін сақтауға мүмкіндік береді. Сол үшін күніне 2 немесе 5 грамм сарымсақ жеген жөн. Бұл дегеніміз 1 немесе 3 тіс сарымсақ, сондай-ақ зімбір қосылған сарымсақ шайын ішуге де болады. Ол үшін зімбір тамыры шамамен 4 см болатын тілімін, сарымсақтың 2 тісшесі және су керек. Дайындалуы: зімбір мен сарымсақты ұсақтап тураймыз. Оған 2 литр ыстық су құйып, 1 сағат көлемінде су буында немесе термоста демдейміз. Артынша сүзіп алып, күні бойы аздаған мөлшерде бірнеше реттен ішіп отырамыз. Ендігі кезекте сарымсақтың зияны туралы айта кеткенді жөн көрдім. Сарымсақ құрамы түрлі элементтерге өте бай. Десе де, оны шамадан тыс жеуге болмайды. Әйтпесе уланып қаласыз. Күніне 8 тіс сарымсақты жесе қан кетеді. Сарымсақты аш қарынға жемеген жөн. Асқазаны ауыратындардың ауру асқынған немесе қозған кезде сарымсақты жемеген дұрыс. Сарымсақты көп жесе ішке газ көп жиналады. Жүрек айнып бас ауырады, дене температурасы көтеріледі. Сарымсақты балғын күйінде жеген жөн. Сонда ғана оның құнары мен пайдасы бойға дариды. Сарымсақтың пайдасы мен зияны туралы ақпарат сізге ұнаған болса, видеоға лайк басып, комментарий жаза кетуді ұмытпаңыздар.